Когда бір қателікті өмір бақи бетке басатындар бар ғой. Сындырып алдым әпше мынаны. Қой бер, ештеңке қылмайды, жұмысыңды жалғастыра бер. Рахмет, зорсыз ше негізі, әпше, сіз ше. Дай да да дай. Абайла, бұны да өткендегідей сындырып алма. Аяқ киімді ма? Иә да. Болды. Дай да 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 да. Абайла, бұны да өткендегі AirPods сияқты сындырып алма. Көйлекті ма? Иә да. Қолтығын иіс шығып жатыр ғой. Бұны да AirPods сияқты қиратпа. Бұның не қатысы бар, әпше? Қатысы бар. Құдай қаласа, әпше, үйленіп жатырмын ше, кешке той өтесіз ғой, болды ма? Өтем, өтем, қатыныңды да AirPods сияқты сындырып алма. AirPods? Иә. Алдыңғы ғой, иә? Иә. Е, Салим әпше, сіз әлі тірісіз ба? Тірімін, Аллаға шүкір. Не деген денсаулық ол? Иә, иә. Е, ана таяғыңды да AirPods сияқты сындырып алма. Сонда вообще қоймайсыз ба оны? Қоймай.